Саржайлау, орындайтын оркестр және Тамирис би тобы. Тамирис би тобына құрмет қошеметтеріңіз болсын. Қай кешеден үйренген, қай ұстаздан оқыған, сиқыр екен саусағын үннен шілтер тоқыған, мүмкін емес тыңдауын елжіремей балқымай, сөзбен жазбай тарихын күймен жазған халқымай. Құрманғазы, Адай, орындайтын оркестр.
Еуразия кеңістігінде ұлы композитор, академик Ахмет Жұбановтың басшылығымен Қазақтың тұңғыш ұлт аспаптар оркестрі дүниеге келді. Тұңғыш оркестрдің құрамына Қазақ даласының түкпір-түкпірінен келген тума таланттар тартылды. Оркестрдің негізін қалаушылардың қатарында Махамбет және Науша Бөкейхановтар, Оқап Қабиғожин, Қали Жантілеу, Қамбар Медетов, Ғабдылман Матов, Лұқпан Мұхитов, Рүстембек Омаров, Сәмиғолла Андарбаев, Дәулет Мұқтыбаев, Жаппас Қаламбаев және де тағы басқа өнер майталмандары болды. Көп ұзамай оркестрге консерваторияның алғашқы бірқатар түлектері Гүлнафис Баязитова, Сәнен Әжиева, Фатима Балғаева, Раушан Нұрпейісова, Бақыт Қарывалина сынды кәсіби музыканттар келді. Оркестрдің бас домбырашылары Айса Шәріпов, Қаршыға Ахмедияр, Рахым Тәжібаев, Тұяқберді Шәмеловтердің дара жолын бүгінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Бадыржан Мықтыбаев жалғастыруда. Жыл өткен сайын оркестр құрамы өнерлі музыканттармен, түрлі аспаптармен үздіксіз толығып жатты. Әсіресе ұжымды аспаптармен жабдықтаған шеберлердің еңбегі ересен. Борис және Эммануил Романенколар, Камар Касымов, Оразғазы Бейсенбаев және басқа шеберлер оркестрге арнап жетген, шертер, қылғобыз, саз сырнай сынды талай аспапты қайта тірілтіп, ұжымның техникалық мүмкіндігін байытты. 1938 жылы оркестрге композитор Латиф Хамиди шақырылды. 1942 жылы білімді музыкант, білгір маман Леонид Шаргородский келді. Оркестр репертуары Глинка, Чайковский, Моцарт, Шуберт, Бах, Бетховен және басқа орыс, шетел композиторларының классикалық туындыларымен байыды. 1944 жылы құрылғанына 10 жыл толған оркестрге күй атасы Құрманғазы Сағырбаевтың аты берілді. Алғашқы репертуардың негізін қалаған Құрманғазы күйлері күні бүгінге дейін оркестр өнерінің негізгі арқауы. Оркестрге шан беретін күретамыр дирижер. Құрманғазы оркестріне әр жылдары бас дирижерлік еткен Шамғон Қажығалиев, Фуат Мансұров, Нұрғиса Тілендиев, Алдаберген Мырзабеков, Айтқали Жайымов, Жалғасбек Бегендіков, Арман Жүлебаевтар оркестрдің дамуына сүбелі үлес қосты. Ал қазір оркестрдің бас дирижері қызметі мемлекеттік дарын жастар сыйлығының лауреаты, халықаралық конкурстардың бас жүлдегері, талантты күйші Абылай Тілепбергенге. Өзіне дейінгі саңлақтар шыққан биіктен табылу жас өнерпаздың алдында тұрған зор мақсат. Оркестр тарихында Ахмет Жұбановтан кейін ұжымды 40 жыл басқарған Шамғон Қажығалиевтің орны ерекше. КСРО және Қазақстанның халық әртісі Шамғон Қажығалиевтің басқаруымен Құрманғазы оркестрі Парижде, Римде, Лиссабонда, Прагада, Варшава сынды Еуропа мен Азия тәуелсіз мемлекеттерінің үздік сахналарында концерттер беріп, ұлттық мәдениеттің беделін биікке көтерді. Қазіргі күні де ұжым гастрольдері табыспен өтеді. Қашан да тыңдарманды таңғалдырып, тамсандыратын оркестрді халықаралық фестивальдерге қуана шақырады. Қазақтың ұлттық музыкасы әлем сахналарында шарықтауда. Қазақстанның музыка өнерінің қайраткерлері атақты ұжыммен өнер көрсетуді өздеріне құрмет санайды. Халқымыздың бұлбұл көмей әншілері Күләш Байсейітова, Роза Бағланова, Бибігүл Төлегенова, Ермек Серкебаев, Сәуле Құрманғалиева, Ришат пен Мүсілім Абдулинді, Жамал Омаров, Байғали Досымжанов, Әлібек Дінішев және басқа таланты әншілер оркестрдің құдіретін одан әрі асқақтатты. Оркестрдің жеке орындаушысы Қазақстанның халық әртісі Нұрғали Нүсіпжанов күні бүгінге дейін ұлағатты өнерімен тыңдарманды тамсандырып келеді. Қазақтың аспаптық музыка мәдениетінде рухани төңкеріс жасаған ұжымның асқаралы асулары өте көп. Ұжымның атақтан қышыл сынап артты. 1953 жылы Бухарест қаласында өткен жастар мен студенттердің бүкіл дүниежүзілік фестивалінің жеңімпазы атанып, алтын медальға ие болды. 1967 жылы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ұжымы атағы берілсе, 1977 жылы академиялық оркестр мәртебесіне ие болды. Ал 1984 жылы Халықтар достығы орденімен марапатталды. Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди бастаған композиторлық эстафетаны Евгений Брусиловский, Мұқан Төлебаев,
Азиза Жұбанова, Кенжебек Күмісбеков, Хабидолла Тастан, Еркеғали Рахмадиев және басқа да дарында композиторлар жалғастырып әкетті. Құрманғазы оркестрінің орындаған кәсіби композиторлардың үздік шығармалары қазақ музыкасының алтын қорына енді. Қазақстанның тәуелсіздік алуы оркестрдің шығармашылық шабытына шабыт қосты. Құрманғазы оркестрінің репертуары заманауи музыкамен түрленіп келеді. Ұлттық саз байлығынан нәр алып, еуропалық дәстүрге бой теңеген, екпіні ерен, үні ғажап, інжу маржан осынау музыка отауы қазақ халқының жан дүниесінің, арманының, ар-ұятының, ел сүйгіштігінің келісті көрінісі деп, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ерекше атап өткендей. Құрманғазы оркестрдің еліміздің руханиятында алатын орны айрықша, ұлттық өнерді ұлықтап, қазақтың інжу маржан атанған оркестр мәңгілік елімізбен бірге мәңгі жасай бермек.